Кентау гуманитарлық техникалық колледжі сіздермен бірге мен Шырын Сәрсенбаева. Балаларды табиғатпен таныстыру және оқыту әдістемесі сабағынан өтетін бүгінгі тақырыбымыз табиғаттағы маусымдық өзгерістер. Мектеп жасына дейінгі балаларды қоршаған ортамен таныстыру, экологиялық тәрбие беру, табиғат туралы түсінік, табиғат адам баласының еңбек етіп өмір сүріп отыратын ортасы, табиғатты қорғау мемлекеттік маңыздық мәселе, бүкіл халықтық іс болып табылады. Жыл мезгілдеріне айрықша тоқталып өтетін болсақ, кереметтей өлең жұмақтарын қабыл алыңыздар. Ақ ұлпа түссе ерте көрме сақтап қал, қуанып бала айтады небір тақпақтар, тазарып ауа тамаша күйді кештірген, қуаныш сыйлар қыстағы жауған әппақ қар. Тоқшылық деген өлшенер әркез күзіммен, жаздағы еңбек қас-қатар болып тізілген, қара жер мына көрпесін қалың жамылып, бұтақтан жеміс уақыты жетіп үзілген деп, күз мезгіліне де кереметтей өлең жұмақтарын арнаған екен ақындарымыз. Жас шіркін қандай арайлап таңда атады, шомылып суға көбейіп жастар қатары, ақ таяқ алып айқайлап атам айдаған, қой менен сиыр өрістер қайтып жатады. Алайда дүлей ашулы батыр өткендей, түнеріп аспан жып-жылы нөсер төгкендей, қыс бойы ұйықтап уақыты келді оянар, тіршілік үшін керемет кез жоқ көктемдей. Жүректе қайрат болмаса, ұйықтаған ойды кім түртпек, ақылға сәуле қонбаса, хайуанша жүріп күнелтпек, аспаса ақыл қайраттан, тереңге бармас түстірттер, қартыңның ойы шартартқан, әдеті жеңіп күңгірттер, тән сүйгенін бермесе, жан шыдамас жан ашып, бере берсең бер десе, үміт етер таласып, малда бір жан мен тән, ақыл сезім болмаса, тіршіліктің несі сән, тереңге бет қоймаса, атымды адам қойған соң, қайтып надан болайын. Халқым надан болған соң, қайдан барып оңайын. Балалар тәрбие арқылы ересектердің өнегесі арқылы дүниені таниды, көруді, сезінуді, тыңдауды үйренеді. Тәрбиелеуші жақсы өнегені беруге неғұрлым қабілетті болса, бала да соғұрлым көбірек үйренеді. Баланы табиғатпен жастай таныстыра дамыту, оның логикалық өзіндік ойын мол әсерге дамытады.